kafası yendi. Ya her yedi kere bu meleki tersliği yapıyorum uzatmasın. He, aman be. Miran darım. Ne yapıyorum de. Miran darım. Kerim komşası. At sapaylar koy. Dur ayda iver al da gire. Buraya git bizim kuluk kodanı var mı? Al koyduk koy dişi de tamam. Hayta hayta alabiliyoruz ha. Ulu Jeңістің 58 жылдық торқалы мерекесіне байланысты, Жеңіс күніне байланысты жиналып отырсыздар. Бүгінгі мерекеміз мынау осыдан 58 жыл бұрын біздің өзіміздің отанымызға жеңіс сыйлаған мынау ағаларымыз, апаларымыз бар. Осы кісілердің бүгін ортамызда қалған санаулы кісілер ғой отыр. Ол Шайбелден көкеміз, сосын Балтабай көкеміз қалған екен. Қалғандары өмірден озып кетті. Енді сонымен бірге тағы да ол жерде интернационал жауынгерлер жатамыз ғой. Ауғандық соғысқа қатысып деген тағы да замандастарымыз отыр. Ол жерде табылар одан кейін бағады. Тағы да жігіттер бар екен. Ол жігіттер орта жәрдемақыға байланысты келген болды. Енді осы кісілердің мерекелерімен құттықтап, тілектеріңе саулық, өмірлеріңе өмірлері ұзақ болсын. Отбасыларыңда тек жақсылық болсын деп тілегіне енді шамалы қошеметте осы кісілер құрметке шығып сонымен қатар бүгінгі мынау кешімізді бастамас бұрын осы Ұлы Отан соғысында мына Ауған соғысында көптеген азаматтарымыз қашып кетіп қалды, өмірден өтіп кетті, озып кетті. Осы кісілерді бір сәт қана орнымыздан тұрып еске салып деген ой болды.
Жасы рахмет бәріңізге. Енді бүгінгі мерекелі торқалы тойымызға байланысты Жеңіс күн мерекесін құттықтау үшін осы жерде ауылымыздың ағасы әкіміміз Әзия апайымыз ортада, сонымен әскери стол бастығы Сәрсенбай Бағдат ағамыз бар. Осы кісілерді сахнаға шақырайық. Бүгінгі мерекеге байланысты құттықтаймын. Енді байын қомшанды масақ тағы да болмай, өйткені осы кісінің қолында көп жағдай. Құрметті ауылдың тұрғындары, құрметті ардагерлер, мына бүгін дәстүрлі жылда тойлайтын мерекеміз биыл 58 жыл толып отыр. Ұлы жеңістің тойланған күні, ал енді жаңа сөйлегенде де айтып жатыр, осында бірнеше жыл бұрын осы залда толып бір 40-50 60-қа дейін ветеран ардагерлер отыратын еді. Қазір солардың барлығының арасы сиреп, ауылда санаулы ғана кісі қалып отыр. Сүйіндіков Шаймерден ағай мен Тәжібай Балтабай ағайымыз қалып отыр. Ал енді ол кісілерге мектепте, ауылда құрмет көрсетіп жатыр. Бүгінгі кешке ол кісілерді арнайлап шақырып едік, себептермен келе алмай отыр. Сондықтан мынау биылғы жылдың өзінде біраз ардагеріміз дүниеден өтті. Оның енді есімін айтпай кетпесек болмайды. Соғыс ардагерлер кеңесінің төрағасы Әлмет Қарқынбек атамыз ортамыздан кетті. Төрегелдиев Шәден ағайымыз, Ерімбетов Пернебек ағай, Шымбаев Сапар Алексі, Жансыбаев Бақытқалыға да 5-6 ардагеріміз осы соңғы уақыттың өзінде өмірден озып отыр. Сондықтан ол кісілердің енді жатқан жерлер жайлы болсын дейміз. Қай уақытта болғанда да ұрпақтардың жалғасы тоқтамасын дейміз. Лайым енді бұдан былай қарай аспанымыз ашық болсын. Әрбір оттың басында қуаныш сәбидің жүзінде күлкі болсын. Ал енді өздеріңіз білесіздер, 1979 жылы мына Ауғанстанға соғыс ашып, сол кезде біздің өзіміздің ауылдан біздің қазақстандықтарда бірнеше мыңдаған солдаттар барған болатын. Соның ішінде ең алғашқылары болып бірінші Ауғанстанға барған біздегі мына Қыжыров Жанбай менен сансыз Қыстаубаев сансыз екеу ең біріншілердің қатарында болып сол Ауған соғысына барып бір жыл сонра да соғысқа қатысып қайтты. Ал енді одан кейін міне орталарыңызда отырған мына Дүйсенбек Бағдат орныңызда тұрып Дүйсенбек Бағдат қатысты Абдусалим Қамлан міне осы кісілер қатысты. Сол сияқты ауылда Жұмбеков Серік Бартығын Ырыспанбетов Айтбек екпінді де алда берген Абибулла сол сияқты басында жаңа жанбайлар барып бастап қайтса ең соңында сол Ауғанстаннан армияны шығарып қайтуға қатысқан Қыжыров Қалмақан да Ауғанстанда болып біраталы армиямен бірге сорадан шыққан жеңіске. Ал енді сондықтан Ауғанстанға қатысқан азаматтар да көп, бірақ дәл қазір кезде 6 ғана азамат осы ауылда тұрып жатыр. Сондықтан ол азаматтарды шақырғанбыз. Жас болғанмен де бұлар да қанның ортасында болды, қанша өлікті көрді, қанша қиыншылықты көрді. Ал енді ардагеріміз азайып бара жатыр, сондықтан келешегі осы ардагерлердің орнын басатын осы азаматтар. Сондықтан бұларға да денсаулық тілейміз, оттарының басы аман болсын дейміз. Тағы да айтатынымыз, ел тыныш болсын мерекемізді әр жыл сайын тыныштықпенен аман есен қарсы ала берейік. Барлық оттарыңыздың басында аманшылық, тағы да елде ырыс несібе болсын, береке болсын. Биылғы жылы біраз жаңалықтар, біраз өзгерістер болатын болып жатыр. Сондықтан елімізге ырыс несібе молынан келе берсін деп тілектестік білдіремін. Құрметті ауыл тұрғындары, мынау енді 9 май жылдағы аталып жүрген өте құрметті бір үлкен мереке. Мына ардагерлеріміздің бір марқайып қалатын күні, кеуделеріне барлық соғыстан қайтқан медалдарын, ордендерін тағып, жарқырап, көшенің сәнін келтіріп жүретін кездері. Мінекей бағана мектепте де кездесу болып жатыр, арғы мектепте де, бергі еңбек ауылында да, үш мектепте де аздаған кездесулер болды. Мынау енді ұлы жеңістің ерлігі, тарихы әрқашан жалғаса береді. Арғарай мынау жастар, ұрпақтар
тәрбиеленіп жатыр. Мінекей осы біздің ауылдық әкімшіліктен бейбіт мақсатта мына біздің тыныштығымызды сақтау үшін, шекарамызды күзету үшін қазір бір 30-ға жуық жастар әскерге барып келіп жатыр. Биылда қазір бір бала әскерге аттанды осы бейбітшілік мақсатын күзету үшін. Осындай жұмыстар жүріп жатыр. Мынау енді ұлы жеңістің 58 жылдық мерекесін осы біздің ауылдың тұрғындары арбақта тек жақсылықпен қарсы алсын, тек бейбіт өмірде болсын, жақсылық болсын. Мына ардагерлеріміздің ұрпағын арғырай осы келешек жаспар жалғастырсын, мына мереке мерекеге ұласын. Барлықтарыңызда қош келіпсіздер. Енді мереке қай кезде болсын тартусыз болмайды ғой. Біздің енді ауыл әкімшілігінің бүгінгі Ұлы Отан соғысының жеңісінің 58 жылдығына соғыс ветерандарыменен Ауғанстанда қатысушы ардагерлер болып есептелмейді енді ол кісілерде жауынгерлер болып. Ауғанстан соғысына қатысушы жауынгерлер болып. Сол кісілерге арнаған сыйлығымыз бар еді. Енді аз деп көп деп айтпаймыз, сыйлық деп есептейсіздер. Иә, орамал бұрыннан айтылған ғой. Орамал тонға жарамаған мен жолға жарайды деп енді мынау енді сый сияпат сіздерге арналған. Иә, мынау енді құттықтау хатты енді сіздерге мына текстін оқып жіберейін. Құттықтау хат. Құрметті Абдугалимов Қабланбек, сізді Ұлы Отан соғысы жеңісінің 58 жылдығымен құттықтаймыз. Сізге зор денсаулық, отбасыңызға аманшылық, құт береке, табыс тілейміз. Сунақата ауылдық округінің аппараты. Сунақата ауылы. Мінекей, сосын Қабылан, бері жақындасаң. Келбеті Бағдат осындай құттықтау хатпен марапатталар. Ал енді осындай құттықтау хат барлық ардагерлерге бар, соғыс ардагеріне бар, соғыс ардагерлеріне бір бірге лайлардан индийский шайымыз бар, мына жігіттерге сағатымыз бар, сондықтан енді орамал тон болмайды жол болады дейді. Бұл жігіттер бірінші рет келуі болғаннан кейін ұялып біраз келмей отыр. Ал енді бұдан кейінгі кездесулерде барлығы түгелге келеді деп есептейміз. Ал енді бұдан былай қарай мына мерекеміз ары қарай жалғаса берсін. Ауылымыздың апалары осы азаматтардың, ардагерлердің құрметіне біраз мереке ұйымдастырып жатырмыз, Тұрсынбек бастап. Сондықтан апаларымызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Рахмет. Енді сахнадан боссыздар, алдын қатарға барып орналаса беріңіздер. Бүгінгі біздің жүргізетін өнер сайысымыздың түрі әрине теледидардан көріп жүрсіздер, ол мың бір мақал, жүз бір жұмбақ. Бұл жұмбақ мақал сайысына арнайы бүгін 9 май жеңіс күні мерекесі болғандықтан апаларымыз сайысқа түскелі отыр. Мына ер кісілерге қызметімізді көрсетеміз деп тұр, сондықтан сол кісілерді бірінші мақалшылар тобын сіздердің алдарыңызға шақырайық. Мақалшылар тобы Бибір аба апайды сахнаға шақырамыз. Қал қолдырып қошеметтеп шақырып тұр. Айбал апайды сахнаға шақырамыз. Екінші нөмірлі. Гүлзира апай үшінші нөмірі. Гүлзира апайды шақырамыз. Бұл кісілер мақалшылар тобы. Әлі жұмбақшылар тобы бар. Оны сосын шақырамыз. Осын әрқайсысының реті болады. Сондықтан қазір бұл кісілер ойынның бүгінгі мына ойынның шарты бойынша қазір әр қайсы 5-5 мақалдан айтуы керек.
Кезегимизде Бибирова апайга беребиз. Бакал. Басыбыз. Ақылы асқан жақсыны асылым деп ойлама. Ақылы жоқ жаманды жақыным деп ойлама. Бәр. Жабыны жауға мінбе. Жалы бар деп жаман мен құда болма, малы бар деп. Жақсы. Жеңім жаман болса да жағам жақсы, өзім жаман болсам да ағам жақсы. Әдемі. Ақша қарда көп жүрген көзін бір күн қағылар, ағайыннан шет жүрген көңілін бір күн тарғар. Қайратты ерде мал тұрар, өнерді ерде бақ тұрар. Жақсы, бес мақалай, қолын көтеріп қойыңызды. Бірінші мақалшыңызға кезекті Айман апайымызға береміз. Еңбек етпесең елге өкпелеме, егін етпесең жерге өкпелеме. Жақсы. Жігіттің жұмсаған күшін сұрама, бітірген ісін сұра. Сыпайы сырын сақтар, әдепті арын сақтар. Әбірі. Қырықтың бірі қадыр. Жақсы, қабылымыз. Қыз өссе елдің көркі, гүл өссе жердің көркі. Жақсы, бес мақалымыз айтты, қабылдық. Енді кезегімізді Бибирова апайымызға бердіңіз. Оған елдің қадірін шетте жүрсең білерсің. Тепкі көр бәлкімнен тепкі көрсең білерсің. Жақсы. Ананың көңілі балада, баланың көңілі далада. Солай әйтеді. Өз елімнің басы болмасам да сайының тасы болайын. Оған жақсы керек. Жақсыдан жаман туды, жақсыдан жаман туар тұтқалықсыз, жаманнан жақсы туар адамнан. Олай, жиырта бір мақалымыз бар ғой, шамында. Бір мақалымыз бар. Жалғыздың үніші бар жаялдың шамышы. Олай, жақсы. Бізде мақалшыларымызға жақсы мақалшылар керемет, сондықтан айтқан сайызды қолдасаңыздар, қошеметтеп, оқытыңыздар. Жақсы да өздері қошеметтеген сән айтқан мақалшылар бар. Өзіңізді азайына шамалы қошеметтеңіз бар. Дұрыс, енді ендігі шарты бұлай болады. Қазір мен сіздерге мақалдың жартысын басын айтамын, аяғын сіздер жалғастыруларыңыз керек. Қайсысын білесіздер қол көтеріп бірден, соңыңыз айтасыздар. Түсіндіңіз ба? Басын мен бастайым, аяғын айтпауларыңыз керек. Бұл қазір әзеше айтатыңыз көз айтамыз. Біз мақалы айтымызға, жеті мақалы айтамыз. Сосын әр шешкен мақалдарыңызға ол ұпайдан ал отырады кесті. Сондықтан қазір енді барынша жұмыс істейміз көшеде. Енді бірінші мақалымызды тыңдаңыздар. Жақсыдан шарапат. Жамандан кесапат. Жамандан не? Кесапат, жақсы, керемет. Қабыл аламыз. Бүгін апайымыз он ұпай алды. Енді екінші мақалымыз. Биік төбеге шықсаң көзің ашылады. Жақсымен сөйлесең көңілің ашылады. Бүгінде алдыға шығып бара жатыр. Бүгінде алдыға шықты. Үшінші балаларымыз. Бақ-бақ еткен текені қар жауғанда көреміз. Бақ-бақ еткен текені қар жауғанда көреміз. Қайдан
Мен жобалар кичине жалгастыр соган кысастан нерсе керек? Кызыктар. Шешен сиген сөзшөңдү той жыйында көрөбүз. Энди шамал жакында болуптур мына жерде. Бак-бак эткен тегени кар жаганда көрөбүз. Көзү кар жаганда көрүп турбуз. Бак-бак эткен тегени кар жаганда көрөбүз. Энди шешен сиген сөзү бар да той жыйында көрөбүз. Енді бұлай да қабылауымызға болады, бірақ енді батыр сыған жігітті жау келгенде көреміз дегенді. Енді шамал ар жағын енді той жиын деп айттыңыз, енді ұқсастықта қабыл аладыңыз ау дейді, аламыз ба? Білемен енді қазір орны бай алып тұр. Сіздер енді айыпе нәрке жігіттіңіздер енді? Сыйлайбыз дейді, ыздар сыйлайды қазір енді. Ал төрт кіші мақала кетіп бара жатырмыз. Шамал қиылдады. Өйткені біз үшеу, жеті мақала айтуымыз керек тұрған. Үшеу күлегін шешіп қойды. Батыр туса ел ырысы, пеш төлемейміз. Жақсы туса ел ырысы. Кеш сөйлеймі, сіздер айтсаңызды қабыламаймыз, бүкіл алып жаймыз. Қабыламаймыз. Дұрыс па? Жоқ. Батыр туса ел ырысы. Кеш, сіздер сөйлемеңіз де. Жаңбыр жауса ел жер ырысы. Шешті қазір 40 ұпай, үлекенгі ұпайында жаң қалтасында тұр қазір. Бесінші, енді үш мақалды. Төртеуін айттық, біз қазір енді бесіншіне кеттіңіз қазір. Ат жаманы тайменен ойнар. Ат жаманы тайменен ойнар. Аттың жаманы тәмеуін еттіп тұрды. Аттың жаманы тәмеуін десе, адамға көшіңіз керек бұл қалай десін деп өзі. Енді бұл жерде айтып өлдіңізге болады ғой. Адамның жаманы. Ат жаманы таймен ойнайды. Ат жаманы таймен ойнайды. Адамның жаманы отпен ойнайды. Адам жаманы отпен ойнайды. Қойша, мұнай әкеледі. Иә. Аякенге жоқ екен. Қатын жаманы баймен ойнайды. Енді сіздерге апайлар ғой қатын сұрақтар деп осы қой деп. Мәдениет айтады деген деп айтпадым дейді. Жаңағы қыдеген дәпте үйрендім деп қояды. Әйел деп айтады. Енді ортасында болады ғой. Алтыншы мақалымыз жақсыда кем жоқ. Жақсыда кем жоқ. Жаманда? Жер жоқ. Жаманда? Шек жоқ. Жоқ, шек болмайды. Бірақ басы бастағаныңыздың? Жаманда тек жоқ. Тек дейсіз. Тек. Дұрыс. Қолыр қошеметті. Қатты. Жақсыда кем жоқ, жаманда тек жоқ. Әрине жаманда тек бола ма? Жетінші ең соңғы жұмбарымыз еді. Деген сіздерді қосыласыз ба? Қосыласыз ба деген жетінші шын кеп тұрған айтқаным ғой. Таумен тасы суызан.
Adam zaten söz güzel. Hoş geldiniz. Sağolun adamız. Neyse bu şekilde biz makalda çeşitliğin gülüken yoktur. Ek kısı kendi bir deyim yoktur. Sonunda bu ek kısıge siz katıstayız gülüken. Ek kısıge bir makal koyar. Sonun çalgasını tabasınız da. Kaysınız tabasınız da. Yedi kazır final koyarsınız. Gülüken sahip olmalısınız. Ең бақытыға жігітті. Ең бақытыға жігітті. Түш, білмесеңіз? Қыз мақтан. Қыз жақтарам. Қыз жақтарам. Қыз жақтарам. Енді, осындай болды. Енді, құрметті көрермен жолдастар, бұл жерде апайларымыз, бүгінгі мынау мақалдар сайысына келіп отыр, біз ырзамыз, сондықтан бұл жерде Тұрсынбек сауда белгісімен шай бар, шайды Бибрама апайымызды құрметтеп осы шай тапсыруға рұқсат етіңіз. Рахмет сізге қошеметке қолдар берді. Енді екі мақалшы қалды, шешіп алдық екі мақалшыны. Сондықтан бұл екісі мақалшылар енді бұлай болады. Бір мақалшы бастайды, екінші мақалшы аяғынайды бұлай. Бекегінде кейінгі қазір қалай десек, ұпайы, бұл жерде ұпайы енді рөл ойнап тұрған жоқ, қайтадан бастаған өзі болады, енді ұшқасын. Кім бірінші аяғын беріп, мақалды беріп, кім шешен байғаса бөлекен, онда ұпай сізге жазылады, бекірі ұпайы. Шеше бұл кісіге жазылады. Енді Денжанды ұпай есептіп тұрамыз, Амангелді есептіп тұрамыз. Енді ар жағынан бастады ма ақыры? Енді сіз бастадыңыз. Мақал жартысын айтасыз. Үшер елдің баласы бірін-бірі батыр дейді. Үшер елдің баласы бірін-бірі қатын дейді. Қабыланыңыз ба? Мәр қабыланыңыз. Рахмет, енді сізге. Ақсауыттың жағасы бар жемі жоқ. Ақсауыттың жағасы бар жеңі жоқ. Ақсауыттың жағасы бар жеңі жоқ. Он сеге дуа қиды. Ақсауыттың жағасы бар жеңі жоқ. Жақсы адамын. Енді сізде? Жақсы адамның ашуы бар, келі жоқ. Жақсы адамын. Айдың апайда еліңіз. Сұрақ көрсін. Ағын, ең қарашы болсын. Еңбектің нан тәтті. Еңбектің нан тәтті. Жанқауын жанды. Қарым олам. Бұл әбекі? Жүк ауырын нар көтерер. Жүк ауырын нар көтерер. Ел ауырын нар ел көтерер. Дұрсы, өте дұрсы ауырын. Енді жұпақты немен айтып қобақалдар айтып қоя, енді бір-бірден айтамын, сонымен айтып қоя. Айекен қосады дейді? Үшінші, сұрсыз.
Жолдасы жақсы жолы болар. Жолдасы жақсы жолы болар. Жолдасы жаман жолда қалар. Жолдасы жаман қолда қалмалар. Сіз еді. Жігіт жаңдан шоқ болсын. Жігіт жаңдан шоқ болсын. Жігіт жаңдан шоқ болсын ба? Иә. Жігіт жаңдан шоқ болсын. Çok olmasa çok olsun. Rahmet, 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 rahmet. Yine de şu kanaldan birbirine ayıp kanın içinde yine de ayakın bloğu tatlı da uçulması da canlastı da kalkanlara bu şetabına koymak sonuçtan yerini görmek. Ayakın da tosuk yok sağlığa verilmişse Salda verilmesi şayba işin Mert ona. Hoş geldiniz. Doğulca bana. Yedi klinikli jasal kolu. Mağansınlardan jeni bazı klinik kolu. Klinikli adırge sakınadan boz, fırsat veriniz. Ең соңғы сайысқа шақырамыз. Рахмет үлкен. Енді бүгінгі мерекеміздің барлығы жеңіс күні болғандықтан қазір бір Катюша деген әніміз бар ғой. Бауыржан шоуда айтады ғой. Ей, Катюша деген біздің әніміз қазақтар. Өзіміздікі жоқ, біздікі дейді ғой. Ya bu dizi kendimiz sonunda kadınşa kadınşayla sizlere bir ortak veriyoruz. Kabul alınız da. Thank you.